Жалғастырамыз. Алматыда әжесі мен немересін жаншып өткен жүк көлігінің жүргізушісі жауапкершіліктен жалтарып кетуі мүмкін. Себебі жантүршігерлік жол апатынан қылмыстық құрам таппаған полицейлер тергеуді тоқтатып тастаған көрінеді. Тіпті апатқа жәбірленушілердің өздерін кінәлетіп шығарған. Сөйтіп істің жабылғандығы туралы зардап шегушілерге пошта арқылы хабарлапты. Айта кетейік, жол апатының салдарынан 58 жастағы әйелдің балтыры 16 жерден сынып, ал 10 жасар қыздың бір аяғымен бірге жыныс мүшесі де жұлынып кеткен болатын. Қаулымен келіспеген баланың анасы жүргізушіні ғана емес, енді істі жылы жапқан полицейлерді де жазалауды сұрайды. Аруна Ортай әділдік іздеп шырылдаған отбасымен сұхбаттасып қайтты. Светлана Сумеледидің 5 айдан бері ішкені ірің, жегені желім. Жол апатын кесірінен әйелдің анасы мен қызы бір күнде мүгедек боп қалды. Камаздың соққысынан 58 жастағы зейнеткердің жамбасы қақ бөлініп, сол аяғы 16 жерден сынған. Енді оның денесін өмірінің соңына дейін сүйегіне 2 жерден жалғанған арматура ұстап тұрады. Ал 10 жасар қыздың жарақаттары туралы айтуға ауыз бармайды. Камаз оның оң аяғын жұлып әкетті. Дәрігерлер сол мезетте ақ тігіп беріпті. Десе де егерде оқушы бір айда басып жүрмейтін болса, одан да айырылғалы тұр. Бірақ бұл қасіреттің бергі жағы ғана. Жыныс мүшесіне ота жасатуға дайындалып жатырмыз. Дәрігерді әрең дегенде таптық, себебі ота күрделі деп бәрі бас тартып жатыр. Жалғыз бір хирург қана келісімін берді. Ота сәтті жасалған күннің өзінде қызымның болашақта ана атануы екіталай, дейді дәрігер. Ешқандай кепілдік жоқ, деді. Яғни баланы жаншып өткен КамАЗ жыныс мүшесін жұлып әкеткен. Салдарынан кіші дәретті ішіне жалғанған түтікше арқылы сындырып жүр. Ал сұмдық жағдай 15 наурызда болған. Аялдаманың жанында автобус күтіп тұрған. Әжесі мен немересін КамАЗ жаншып, бірақ тоқтаған. Оқушыны аман алып қалу үшін дәрігерлер әрқайсысы 6 сағаттық 6 ота жасаған екен. Бала 10 күн бойы ес-түссіз жатып, ал өз-өзіне келгенде ауыр шок алған. Тірілтіп алу үшін 84 мәрте наркоз салынды, дейді анасы. Бірақ солай бола тұра жүргізуші қамауға алынбаған. Тіпті 5 айдан соң кінәсіз деп табылып, іс жылы жабылды. Тергеушілер қылмыстық істі тоқтатты. Сорақысы сол, олар басынан бастап жүргізушіні күдікті ретінде іске тіркеген жоқ. Іспен танысқанда басқа көлік жүргізушілерінің сұралмағанын көрдім. Қажетті сараптамалар тағайындалмаған. Оқиға орнында ешкімнен сұрақ-жауап алынбаған. Бір сөзбен айтқанда, жүргізушінің кінәсін дәлелдейтін ешқандай әрекет жасалмаған. Керісінше, зардап шегушілердің өздері кінәлі боп шықты. Тергеушілер қаулыда өздері көлік астына түсті деп қорытындылапты. Онысын екі куәгер растаған. Адвокат, көрдім білдім дегендердің бірі күдіктінің көршісі деп отыр. Бір қызығы сол, полициядағылар екі сөйлеп отыр. Іс тоқтат деп қаулы шығарғандар, аяқ асты тергеу жалғасуда деп мәлімдеме жасады. Аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу жалғасуда, қосымша сараптамалар тағайындалады. Сумеледилер отбасы істі бір жауап бір ашқан полицияға сенім артып отырған жоқ. 10 жасар қыздың өміріне балта шапқан КамАЗ жүргізушісін жауапқа тартпай қоймаймыз деп отыр. Я пойду к президенту, я все равно буду обращаться, все равно, чтобы водитель, он должен быть наказан. Арун Орта, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы.